Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарқаралы ауданында ащы суға қатты тойып алған 7-ші сынып оқушысы аудандық ауруханадағы жансақтау бөліміне түсті. Қарағанды облыстық прокуратурасында кадрлық өзгерістер орын алды. Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігінің салық комитетіне 23 жыл. Ал Қарқаралы ауданында ащы суға қатты тойып алған 7-ші сынып оқушысы аудандық ауруханадағы жансақтау бөліміне түсті. 13 жастағы жеткіншек жалпы білім беру мектебінің маңайынан таңертеңгілік мас күйінде табылған. Алайда дәрігерлер жасөспірімнің емханаға жүгінбегенін айтады. Қазіргі кезде кәмелет жасқа толмай ішімдікті пайдаланған қыз өз үйінде көрінеді. Ал оқиғаның болғанын растаған аудандық білім беру мекемесінің мамандары жағдайды қадағалауға алатынына сендірді. Әзірге 7-ші сынып оқушысының жазғы демалыстарда жабық тұрған мектептің маңайына қалай кіргені белгісіз. Сұрақсы сол, ішкі істер органы өкілдері қызда белгісіз біреулер зорлап кеткенін айтып отыр. 18 жасқа толмаған жеткіншекке алкогольді ішімдіктің кім сатқан тергеу амалдары анықтайтын болады. Біз қыздың үйіне барып қайттық. Жағдайы қанағаттанарлы. Қазір кезде сараптама қорытындысын күтіп отырмыз. Нақты ақпарат содан кейін ғана белгілі болады. Жағдайды барынша қадағалаймыз. Өнер қырандарының жетістіктері бағаланды. Облыс әкімінің орынбасары Жанар Бекбанова Оралда өткен 10-шы ұлттық дельфи ойындарының жеңімпаздары мен өнер мектебінің ұстаздарын қабылдап, сый-сияпат табыстады. Оралда өткен 10-шы ұлттық дельфи ойындарына республиканың барлық облыстарынан 15-20 жас аралығындағы 500 дарынды жас жиналса, аймағымыздан 35 өнерпаз қатысты. Жанды дауыспен ән орындауда ешкімге дес бермеген жерлестеріміз бас жүлдеге ие болып, қалғандарын жаңғыртып келген болатын. Облыс әкімінің орынбасары Жанар Бекбанова жеңімпаздарды сонымен қатар оларды өнерге баулыған ұстаздарын алғыс хаттармен марапаттады. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еркін елде өскен ұрпақтың рухы әрдейім биік болуға тиіс. Жастары жалын жүректі, өршіл намысты, биік рухта болса, ол елдің еңсесі де биік болады деген сөздерін жақсы білесіздер. Сіздер сондай жалынды жастар деп санаймыз. Сондықтан осы жетістіктеріңізбен, жемістеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Ұлттық мәдениетіміздің ұзақ жолынан өтіп, бүгінгі күнге дейін жеткен әншілік термешілік өнерде жеткен жетістіктерді бағалаған аймақ басшысының орынбасары Жанар Бекбанова жеңімпаздардың қоңыр дауысты сарынмен дүбірлі додада айтқан әндерін тыңдады. Атаның қаны мен ананың ақ сүтінен даритын әншілік өнер иелері тартынып қалмай, бар өнерлерін ортаға салды. Бір сен үшін тудым, шіркін ай, дудар ай, тудым. Облыс әкімдігі Тәттімбет өнер колледжімен нөмері бірінші өнер мектебі сондай-ақ Саран қаласы ұстаздарының өнерлі ұрпақты тәрбиелеуге қосқан үлесі үшін еңбектерін еледі. Ұлттық дельфи ойындарында көрермен көзайымына айналған жерлестеріміз келесі жылы өткізілетін кезекті сайыста да биіктерді бағындыратындарына сенімді. 13 дельфи ойындары мен үшін өте қызық болды. Себебі біз бұл ойынға барған себебімізде көптеген достар таптық. Жеңіс былай тұрған кезде, жеңіс былай тұрсын, біз көптеген достар таптық. Сол ең маңыздысы деп ойлаймын, ең бастысы. Бірақ ал Құдайға шүкір жеңіспен оралдық. Және де алдағы уақыттарда да одан да биік нәтижелер көрсетіп, көптеген белестерден көрінетінімізге сенімдіміз. Өнер жолында облысымыздың абыройын асқақтатып қайтқан 10-шы дельфи ойындарының 8 қырлы 1 сырлы жастары еңбектерінің бағаланып жатқанына қуанышты. Қолдау бар, ендігі кезекте тек сайысқа дайындықты күшейтсе болғаны. Мақсат Бисенаев, Олжас Қабасов, Гауһар Жұмабай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии.
Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды облыстық мәслихатында тұрақты комиссияның отырысы болып өтті. Онда Приозерск қаласының әкімі Қайрат Қамзин мен депутат Мұхамбетқали Абайділдиновтың баяндамасы тыңдалып, сұрақтарға жауап берді. Шара барысында Приозерск қаласының 2011-2013 жылдардағы әлеуметтік-экономикалық даму жоспары және аймақтағы басқа да мәселелер қарастырылды. Комиссия отырысына мәслихат депутаттары, аймағымыздың сала басшылары және екі мәжіліс депутаты қатысты. Приозерске қаласына әлеуметтік экономикалық саланы дамытуға 2011-2013 жылдарға 12 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Бағдарлама аясында тек 6 миллиард теңгеден астам ғана игерілді. Ал өзге жобалар кейінгі жылдарға қалдырылған. Себебі құрылыс істері комитеті бағдарламаларды өткен жылға дейін қабылдамады дейді Приозерске қаласының әкімі. Еліміздің құрылыс істері жөніндегі комитет 3 жылдан бері өткен жылғана қаламызда әлеуметтік экономикалық құрылыс нысандарын салуға рұқсат берді. Ал облыстық бюджет қаржысы республикадан қаражат бөлінбей берілмейді. Қалада жылыту қазандығы, сауықтыру орталығы салынып, әділет басқармасы өрт сөндіру мекемелері жөнделіп қолданысқа берілуде. Ал депутаттардың айтуынша, бюджет қаржысы дұрыс игерілмеген, салынып жатқан нысандардың құны тым қымбат. Кейбір жобаларға құжат дұрыс жасалмаса, мемлекет те қаржы бере қоймайды. Ол үшін бағдарлама аясында нақты жобалар жасалып, қажетті дәйектер толықтай көрсетілуі қажет. Бұл жерде қаланың тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы құжаттарды толық ретке келтірмеген. Менің ойымша, әкімшілік әр жұмысты атқарғанда өңірдің даму жолдарының сараптамалық дәйектемелерін анық көрсету қажет. Әр жұмыстың орындалу жолдары, тетіктері белгіленіп, оған қанша қаржы кетеді, қалай орындалады бәрі айқын дәлелденсе ғана қаржы беріледі. Ал мен сіздерден сараптамалық құжатты көріп тұрғаным жоқ. Келесі баяндама жасаған депутат Мұхамбетқали Абайділдинов өңірде кейбір өзекті мәселелерге тоқталып кетті. Кейбір департаменттер сұраған мәліметтерді қажетті деңгейде бере қоймайды. Ауылдық елді мекендерде және жаңадан ашылған кәсіпорындарда да түйінді түйткілдер жетерлік. Елді мекендердегі жаңадан ашылған кәсіпорындарда жұмыскерлер жетіспейді. Арнайы мамандар жоқтың қасы. Қыстық мал азықтарын дайындау шаруаларға қиындық тудыруда. Ветеринарлық жұмыстар жетілмеген. Шетелде жануарларға чип енгізіп барлық жағдайды анықтауға болады. Ал бізде ол жобалар кенжелеп қалған. Жиын соңында халық қалаулылар бар жағдай таразылап, тиісті сала мамандарына піспеген дүниелерді қайта қарау керектігін атап өтті. Сондай-ақ бюджетті қарағанда айтылған ескертулердің барлығын атқарушы органдардың ескеру қажет деп шешім шығарды. Жаңабек Наров, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағанды облыстық прокуратурасында кадрлық өзгерістер орын алды. Қазақстан Республикасының заңына сәйкес прокурорлардың қызметі 5 жылға жарамды. Аталған мерзімнің өтуіне байланысты Қарағанды қаласы Қазыбек би ауданы мен Теміртау қалаларының заң қызметкерлері ауыстырылды. Жиын барысында прокурорды жаңа қызметтік орынға тағайындау үшін Қарағанды облысының прокуроры Асқар Секішев сөз алды. Приказываю старшего советника юстиции Кажеспаева Романа Сериковича назначить на должность прокурора района имени Казыкби города Караганды Карагандинской области, освободив от занимаемой должности прокурора города Темиртау этой же области. Старшего советника юстиции Шавлиева Биржана Бурлибаевича назначить на должность прокурора города Темиртау Карагандинской области, освободив от занимаемой должности прокурора района имени Казыкби, Казыкби города Караганды этой же области. Қазақстан Республикасы бас прокурорының бұйрығы бойынша Думан Қажаспаевты Қазыбек би ауданының прокуроры етіп сайланды. Жоғарыда аталған өзгерістерге қанағат тұтқан заң қызметкері 2 жыл бірге жұмыс атқарған әріптестеріне алғысын білдірді. Дорогой мой коллектив,
Я хочу сказать, что... Мен елбасының тұңғыш еңбек еткен қаласында қызмет атқарғанымды мақтан тұтамын. Менімен екі жыл бойы еңбек еткен әріптестерімен қала әкімшілігіне ризашылығымды білдіремін. Ал бұрынғы Қазбек би ауданының прокуроры Біржан Шаулиев Теміртау қаласының прокуроры болып тағайындалды. Мен бас прокурордан бастап Қарағанды облысының прокурорларына өз алғысымды білдіремін. Маған артқан сенімдеріңізді әрқашан бұлжытпай орындауға сөз беремін. Теміртау қаласының басшысы Думан Серікұлына осы күнге дейінгі жеткен жетістігі жайлы сөз қозғап, алдағы жұмыс барысында биік белестерден көріне беруіне тілек білдірді. Біздің қаламызда абыроймен атқарған істеріңізді аймақ көлемінде де жоғары деңгейде атқаратыныңызға Теміртау қаласының жұртшылығында күмән жоқ. Аймас Ағатай, Жаған, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігінің салық комитетіне 23 жыл. Облыс көлемінде сала бойынша 700-ден аса маман қызмет жасап, мемлекет бюджетіне салық төлемдерін уақытылы өткізіп, мінсіз жұмыс атқаруда. Мерекелік жиынға арнайы қатысқан аймақ басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев үздік мамандарды облыс әкімінің сыйлығымен марапаттады. Салық комитетінің құрылғанына 23 жыл толды. Салтанатты шараға Қазбек би Шахтинск қаласының салық мамандары қатысты. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев салық комитеті ұжымын айтулы мерекелерімен құттықтап, үш қызметкерге облыс әкімдігінің салық қызметінің үздігі мадақтама қағазымен марапаттады. Облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына салық саласының қызметкерлері сіздер әрқашан үлкен үлес қосып келесіз. Сондықтан сіздерге алда қойылған талаптар мен міндеттерді жемісті атқаруға тілектеспіз. Салық түсімі мемлекет бюджеті мен ұлттық валютаның тұрақтылығына тікелей байланысты. Аталмыш сала мамандарының бүгінгі таңда атқарып отырған қызметтерінің орны ерекше. Талғат Мамаев әріптестерінің осы уақытқа дейінгі атқарған еңбектеріне алғыс білдіріп, салық қызметінің ардагерлерін алғыс хатпен марапаттады. Құрметті әріптестер, кәсіби мейрамдарыңыз құтты болсын. Барлықтарыңызға зор денсаулық пен бақыт пен қуаныш тілеймін. Мерекелік кеш салтанатты түрде өткізіліп, үздік қызметкерлерге құттықтау сөздер айтылды. Жиын соңында Талғат Мамаев әріптестеріне өздерінің қызметтік міндеттерін орындауда шынайылық пен адал жұмыс тілеп, отанымызды өркендету жолында жемісті еңбек тіледі. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кезек спорт жаңалықтарында Шахтер стадионының қосалқы алаңында футболдан аула клубтар арасында ашық біріншілік өткізілді. Сайысқа 30 команда қатысып бақтарын сынады. Солардың арасынан Португалия интернационал командалары ерекше көзге түсіп, алдыңғы орындарда өзара бөлісті. Толығырақ тілші бейне материалында. Биылғы аула клубтар арасындағы біріншілікті Қазбек би әкімшілігі ұйымдастырып, жарысқа қатысқандарға қомақты сыйлықтар табыстады. Жалпы 30 команда басты кубок үшін таласып, өзара мықтыны анықтады. Осыдан бөлек бұл сайыста былтырғы жарыстың жүлдесін иеленген командалар да өз өнерлерін көрсетті. Каждый год идет увеличение. Әр жыл сайын жарысқа қатысушылардың саны артуда. Мысалы, былтыр 40 команда бақтарын сынаса, биыл 60-тан аса ұжым өнерін көрсетуде. Олар 3 категория бойынша жарысқа қатысады. Біріншісі 11 және 13 жас аралығында, екіншісі 14-17 жас аралығында, үшіншісі 18 жастан жоғары. Осылардың арасынан жүлдегерлер белгілі болады. Бұл жарыста кәсіби футболшылар емес, әуесқойлар қатысып жүлделер үшін таласты. Бірінші орынды Восток командасы қанжығасына байласа, екінші орынға Ақниет ұжымы қол жеткізді. Ал Ринг командасы қола медальдің иегері атанды. Мен 92-ші гимназия мектебінде оқимын. Мен командам интернешнл. Мен 2 жыл өзім дворда футбол ойнап жүрем. Қарсыластарға сәлем. Бүгін жарыста нешінші орын аламын деп ойлайсың? Жеңіс бірінші орын. Жүлдегерлермен бірге өзге номинациялардың иегерлері де белгілі болды. Көрермендер көзайымына Португалия командасы айналса, интернационалдықтар үздік шабуылшы атағына қол жеткізді. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақын, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдымып баңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.